Достар, видео бастамастан бұрын мен сендерге Dark Team клубын ұсынғым келеді. Бұл клубты достар мен де бармын, сондықтан осы клубқа кіреміз және бұл клубты топовый клуб болуға атсалысамыз достар. Ондай болса біз өз видеомызға кеттік. Достар, сендермен бірге мен қазақ баласы. Достар, бүгінгі видеода біз Clash of Clans'тан менің аккаунтыма обзор жасап қоятын боламыз. Достар, обзор. Әрине енді Clash of Clans сендер көресіңдер ма, көрмейсіңдер ма, мен білмеймін. Егер көрсеңдер көресіңдер, көрмейсіңдер, өздеріңіздер ғой, короче. Деп қоймайсыңдар. Достар, мен ратушам код туралындай 9, иә? Мен негізі ратуша 9-ға көтергені көп болмады, негізі көп болды көтергеніме да. Бірақ мен көтер болған соң өшіп тастаған болатын бұл ойынды, яғни ратуша 9-ға көтерілді. Мен қаншама күн күттім оны ратуша 9-ға көтерілгенше. 8-дің фуллоу өткен достар, мен сосын көтерілді, потом мен просто ударить еттім. Бір жыл алдым, бір жыл алдым ба, білмеймін. Онан кейін Free Fire әртүрлі ойынына жүріп кейін 5 ай алдым, Brawl Stars ойнап бастадым. Енді ол Brawl Stars туралы айтпай қоймын бұл жақта. Достар, менің базама обзор жасайтын болсақ, менің базамда ратушам 9, енді біріншіден ратушаға келейік. 89-шы левел, яғни уровеніміз біздің. Одан кейін ратуша 9-ның фуллоу емес, ратуша 8-дің фуллоу өткен, енді нормально отыр, 5 күн болды ойнап жатқаныма. Так, 5 күн ба, білмеймін, бір апта болып қалдым, қанша кемеймін. Так, түнгі базама келсек, түнгі базам ратуша 4-дің фуллоу өткен достар. Ратуша 5 менде тек қана стеналар қалды. Міне мына стеналар, и мияқта адамдар бар, осы 6 адамды өтіп тастау керек оқшым. Так, достар, біз КВ-да айырған болатынбыз. Так, міне достар, КВ-да жаңа ғана бітті. КВ-да біз айырып жібердік, жай ғана. И потом достар. Так, не көрсетем сендерге. Менің максимальный кубогым ептігдік. Менің максимальный кубогым достар 2184 кубокқа жеткенмін. Одан кейін менің КВ-да жасаған звездам 281 достар, 281. Айтпақшы менде король бар. Чувак, что это? Вот это? Что это такое? Я не знаю. Что это такое? Что это? Вот это, вот оно. Я не знаю, чувак. Что это? Я не знаю. Вот это. Что это такое? Бұрын мен өшірмей жатып, бұл, по-моему, зың еді, қараңыздар, просто урод, не мынау? Ёпты, ё-моё. Хотя Brawl Stars'ың разработчиктерімен бірлесіп, бір-бірлік сөйлесіп, дұрыс тұрса болады ғой, енді мынау, блин. Одан кейін достар, дағы не көрсетсем болады. Айтқанда менде 2 кристалл бар. Сол 2 кристаллды мен қорытпаймын. Негізі мен кристалл үшін ойнайтын адаммын ғой. Базамды дамыта беремін, бірақ кристалл вообще қорытпаймын. Менде 5 стратегия бар достар. Және 2119 не бар. Кристалл. Мен ақшаға қиналмаймын. Жаңадан беріп жібердім. Так, абонаға берілген ақша жағынан қиналмаймын. Мына бізде 1.991.000 бар. Жоқ, 1.991.000. Дұрыс екен, солай. Соны білмеймін. В общем, сондай бар. Черный эликсирдан достар бізде 4680 бар. Егер ол таусылған жағдайда достар, мына жаққа бүйтіп кіреміз. Сосын мынаны бүйтіп наградадан бас жібереміз достар. Наградадан бас жіберген жағдайда бізде міне 1 миллион эликсир, 1 миллион золото, 1 миллион 10 мың черный эликсир және достар бізде мынандай бір белгілер бар. Менің өйөптігдік мынауым 3-ке кетіп жатыр, по-моему, 3-ке кетіп жатыр королевам. Король мұнда достар. Так, не көрсетем. Қазірмада менде дракончикқа дейін дракончикқа дейін ашылған. Мұнаға дейін ашылған. Мұнаға дейін ашылған. И жаңадан айтпақшы обновление 2 күн алдыма болды. Және обновлениеге мынандай ети осындай біреу қосылған. Потом ана голем, білмеймін қашан қосылған, әйтеуір мен тартқан кезде мынау бар екен. И потом обновление достар. Жаңа жылда шығады, ол обновление емес. Так, сосын қазір мен сендерге әлемнің ең мықты, ең үздік ойыншысын көрсетемін да, соның базасынан сендерге сіз нәрселер көрсетіп. Так, қазір кіреміз достар. Так, достар, мінеки базасы елка.
елочка елочка. Так утқы 13. Так 5-ші жұлдызына 5-ші жұлдызына көтеріп отыр, 4 жұлдыз екен. Так 5-ші жұлдызына көтеруде. Так бұда әлі біраз нәрсе дамаған, бірақ мынаны салып үлгерген достар. Типа андай катапульта ұқсап қойған. Шиверятел мәтел сондай бір бар екен. Ашын соны салған. И потом бізде мыналар өмірегендер көтерілген достар. Тағы не өзгеріс бар? Айтпашына лава атады. Так, көктенгі сценария. Так. Ёпты, қаяқ кетіп қалды. Міне, мыналар сияқты адская башня бар емес па? Осыларға ұқсап, мынау лава атады. Ал Радша 12-де Тесласын көрмейміз. Теслаларға ұқсап молния ататын еді. Ал енді Ратуша 13 болғандықтан адская башняға ұқсап, жай ғана лава атады достар, лава. Сосын айтпақ жаңа байыз қосыла. Ой, блин, Бравл-Старс қойып қаламыздар. Жаңа қалай атады, герой достар, жаңа герой қосылған, королевский чемпион деген. Бұл геройға базы жоқ достар. Найзамен атады, в общем, бір бәле қылы фикчуетті найзамен атады. Щиті бар қойысы, атқан кезде бірден 3-4 неге қалай айтсам болады, 3-4 зданияға барып тиетті, сөйтіп оны бір-екі удармен жарып жоқ қылып жібере алады достар. Сондай екен. Несі супер атака, ёпта, ульта. Типа, сондай өбелесе. Скинлар қазір, ой, блин, Бравл-Старс синаданы кешесіздер. Қазір Clash of Clans'та тоже скинлар қосылатын болған. Мысалы, мынау хранитель. Тоқта. Сіздер мынау дауысын естіп тұрсыздар ма? Пипец, мына дауысы, хранительдің дауысы. Достар, мына микрофонмен типа ән айтып отыр. Сіздерге естімей жүрсеңіз кешірім сұраймын. Так. Мынау типа аяз ата. Мынау не дейді? Не да? Мынау ақша қарғыз дейді ме? Не дейді? Сондай бірдеңге. Короче, сендер көрдіңдер, түсіндіңдер ғой, ә? В общем, біраз нәрсе қосылған. Мен негізі біреудің мазасын қошатып отырмын сендерге де. Так, мен өзім аккаунтыма обзор жасаймын деп, қайда біреудің аккаунтын көрсетпеймін. Так, менің атака жасайтыным енді бұлай жасамаймын негізінде. Просто маған кристалл керек, мына жаққа Сабикенің орындап жатқандықтан мен мыналарды орындап жатырмын. Мен соған кристалл керек болып тұр. Яғни керек болып тұрғанда жинап жатырмын. Сол үшін 120 кристалл істеп алу керек болып тұр маған достар. Мына жақта айтып кеттім, иә, стеналар бар. Сөйтіп мынау бар. Сенбесеңіздер, мына басып жіберсең міне тек қана стена шығады. Мына жақта нелер бар. 1 миллионға көтеру керек. Азап. Бұл жақта түнгі азада удай достар. Удай қымбат. Ал күндіз көзі нормаль. Но стенасы. Стенасы ғана сондай достар. Есі қойдыңыздар, иә. Жай айтсам да, ofшым солай достар. Сендермен бірге болғанмен қазақ баласы. Достар, каналға жазылып, лайк басып, қоңырау шайтып басып қоямыз. Менің келесі видеомды өткізіп алмас үшін. Одан кейін достар, жаңа жылға дейін менің 200 подписчик болғым келеді. Сол үшін достар, сендерден өтініш көмектесіп жіберіңіздер. Барынша поддержка беріп жүріңіздер маған достар, поддержка. Енді мен подписаться деген түсі бар ғой, қызыл. Мен соны сұр түске вообще айналдыра алмаймын. Оны тек қана сендер ғана айналдыра аласыңдар. Достар, сендерде сондай сиқырларың бар ғой, типа. Давайте сұр түске айналдырып жібереміз, қасынан қоңыраушы шығады, соған бас қоямыз. Менің келесі видеоларымды обязательно көреміз достар. Ал ондай болса, сендермен бірге болған мен қазақ баласы. Бұл менің Clash of Clans'тағы негізгі аккаунты. Сендермен бірге болған мен қазақ баласы. Тақпай қоймаған ба? Сау достар.